Болашағы жоқ ауылларға болашақ жасап бере алмасаңыз неге отырсыз? Үкімет сағатында мәжілісмендер бүгін ұлттық экономика министрін әбден сынға алды. Елді мекендерді дамытудың стандарттары жобасын төменгі палата қалып келген Әлібек Қуантыров алдағы уақытта ауылдарға қандай қолдау көрсетілетін айтқан болатын. Министрдің ауылдардың болашағы бар, болашағы жоқ деп бөлгенін мәжілісмендердің біразына жақпай қалған сыңайлы. Үкіметтің есебінше елімізде 2800 ауыл болашағы жоқ елді мекендердің тізіміне еніпті. Олардың ертеңгі тағдыры не болмақ? Астаналық әріптесім Айғаным Достанбай сабақтайды. Ауыл ел бесігі, ауыл аманаты, өңірлерді дамытудың жол картасы. Ұлттық экономика министрі жыл сайын осы сынды бағдарламаның түр-түрін мәжіліске әкеп таныстырады. Парламентте жыл сайын министрді құралақан қайтарып жатқан жоқ. Аталған жобаларды жүзеге асыруға бюджеттен миллиардтар жұмсалды. Әлібек Қуантыров бүгін тағы бір бума қағазын құшақтап мәжіліске келді. Министр елді мекендерді дамытудың стандарттарын арттырайық дейді. Мұндай стандарттар, яғни ауыл халқының сұранысы 2019 жылмен салыстырғанда былтыр 9% өскен екен. Демек, қосымша қолдау әлбетте қосымша қаражатты қажет етеді. Болашағы бар ауылдар туралы сәл кейінірек, ал болашағы жоқ деген санатта қазір 2800 елді мекен бар. Ол ауылдарда 700 мыңға жуық адам тұрып жатыр. Қосымша бөлек бір бағдарлама керек болатын. Әйтпесе, барлық сол мәселелер, барлық қаражаттар оған жетпейді. Енді әрине ол да жауапкершілігі облыстық әкімдіктердің жауапкершілігі болу керек. Олай ойлау керек сол ауылдар бойынша. Енді облыстық бюджетте неге қаражатты бөлінбейді? Неге осы мәселелерді көтермейді? Ауылдарда болашағы бар, болашағы жоқ деп бөлу мәжілісмен Ринат Зайтовқа жақпай қалды. Ертеңі бұлыңғыр елді мекендерге болашақ жасап бере алмайтын болсаңыз, сіздің кәсібилігіңізге күмәнмен қарау керек дейді депутат. Болашағы жоқ ауылдар, өзіңіз аузыңызбен айтып қалдыңыз ауылдардың деңгейі бойынша деп. Жалпы болашағы жоқ ауылдар деген сөз тіркесі қайдан шықты? Бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, сіз өзіңіз министр ретінде болашағы жоқ ауылдар деген сөз тіркесінің өзі министрліктің жұмысын дискредитациялау, сол ауылда тұрып жатқан халықты дискриминациялау деп ойламайсыз ба? Болашағы бары да, жоғы да қысқа сауылдағы ағайынның бәрінде бірдей аузынан ағымай ағып отыр деуге келмейді. Бірінде ауыз су жоқ, бірінде жол жоқ, өзгесінде инфрақұрылым ақсап тұр. Не керек депутаттар бірінен соң бірі микрофонды жұлып алып, елді мекендердегі проблемаларды тізді. Депутат Нұртай Сабильянов ауыл мен қаланың арасындағы алшақтықты тез арада реттеу керек дейді. Мәжілісменнің дерегінше ауылдардың 50%-ында интернет жоқ, ал мектептері асхана, спортзал, кітапханалармен толықтай қамтылмаған. Республикада 2021 жылдың қорытындысы бойынша қала ішіндегі және кент ішіндегі жолдардың 63 мың шақырымы қанағаттанғысыз жағдайда, ал ауылдарда, ауылдың жолдарында асфальт жоқ екенін бәрілеріңіз білесіздер. Қоғамдық көлікке деген қажеттіліктің жоғарғы болуы да сақталып отыр. Жергілікті жолдардың сапасыздығы ауылдық аумақтардың арасындағы байланыстың әлсіз болуына алып келе және олардың экономикалық дамуына кедергі келтіреді. Сонымен қатар адамдар қоғамдық көліктің қатты тозып кеткеніне көптеген шағымдарды айтуда. Қала шетіндегі ауылдарға бара бермейді. Бұндай жағдай Семей қаласында өте өзекті болып отыр. Өңірлік стандарттар бойынша қазір Алматы, Астана, Павлодар облысы алғашқы үштікте екен. Ал Шығыс Қазақстан мен Батыс Қазақстан және Жетісу облыстары көштің соңында. Онда бірнеше себеп бар. Осы өңірлерде ауылдар көп және олардың біразына тиісті деңгейде назар аударылмаған. Мәселен, Түркістан облысы аумағында 2 миллионнан астам адам тұрады. Ол жерде ауылдар тым жақын орналасқан. Бір ауылдың өзінде тұрғындар көп болғандықтан ол елді мекенде инфрақұрылым салу оңайырақ. Ал солтүстік Қазақстан немесе батыс Қазақстан облыстарына тоқталсақ, онда ауылдардың арасы алыс болғасын, жол салу немесе инженерлік коммуникациялар тартудың шығыны жоғары. Дегенмен біз жолды салуымыз керек. Елімізде 6293 ауыл бар. Бұл елді мекендерде жалпы халық санының 41% тұрып жатыр. 2019-2022 жылдарға ауыл ел бесігі жобасына 200 миллиард теңге бөлінген еді. Ұлттық экономика министрі осы жылға тағы 200 миллиард теңге бөлінгенін айтты. Жарты триллионға жуық қаражатқа ауылдардың төрт құбыласын теңете алмасақ, шынымен де жауапты министрдің кәсібилігіне күмәнмен қарауымыз заңды. Астанадан Айғаным Достанбайұлы, Ағат Мерғалиев, Айбол Садуов, КТК.